егін жинау барысында қаза тапқан комбайнердің өлімі жіті бақылауға алынды. Қайғылы оқиға 14 қазан күні Жарқайын ауылының аумағында орын алды. Белгілі болғандай, егін жинап жүрген Қостанай облысының тұрғының есіне маркалы комбайнның жетегіндегі белдік орапа кеткен. 58 жастағы ер адам оқиға орында көз жұмды. Осы фактіге қатысты полиция бөлімі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 156 бабы 3 бөлігі адам өліміне әкеп соқтырған еңбекті қорғау ережелерін бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеруді бастады. Барлық қажетті тергеу әрекеттері жүргізгеннен кейін түпкілікті процестік шешім қабылданады.